Биылдан бастап саяқ шегірткеге қарсы күресте химикаттардың орнына отандық биологиялық препараттар қолданылатын болады. Мамандар жаңа биопрепаратты алдымен 100 гектар жерге қолданып, сынақтан өткізіп көрмекші. Жалпы зиянкеспен күрес жұмыстарына жергілікті бюджеттен 95 миллион теңге бөлінді. Яғни Қызылорда қаласына қарасты Абай ауылында күріштік алқапта былтыр саяқ шегірткенің күрт өсіп, сол күріштікке өзінің зиянлығын тигізген болатын. Міне осы жер арнайы да биыл таңдалынып алынып отыр. Себебі біз бұл жерге 100 гектар алқапта өзіміздің биологиялық препаратымыздың, яғни Миколар М деп аталатын препаратты сынақпен көрсетпекшіміз. Биыл Қызылорда облысында 100 үйірлі шегірткеге қарсы 144392 мың гектар жер химиялық өңдеу жүргізілетін болады. Оның ішінде 65 мың гектары италиялық құрылыс болатын болса, 78 мың гектары азиялық шегіртке. Жұмысты біз осы 27 мамыр күні бастаймыз. Арал, Қазалы аудандарында бірінші болып.